Ал Павлодар облысында егістікке су жеткізетін 5 бірдей магистральдың құрылысы уақытында бітпей, кесірінен 17500 гектар егіс алқабы пайдалануға берілмеді. Ал келер көктемде егін салуға қам жасап қойған жергілікті шаруалар енді шығынға бататын болады деп дабыл қағып отыр. Жангөбек серіктестігі 1200 гектар жерге картоп пен сәбіз және майлы дақылдар егетін кешенді техникаға тапсырыс беріп қойған. Күзде топырақ қопарып, су бүркетін қондырғыға арналған құбырларды салып жатыр. Бірақ орталық магистраль құрылысы бітпей қалды. Тіпті жасалған жұмыстардың өзі сапасыз дейді шаруа. Біз енді өз жерімізді дайындап отырмыз. Ертеңгі біз тұқымдарды сатып алып тұрып, ол өспей қалып тұрып, жерде қалатын болса, су болмайтын болса, онда біздің бәріміз істеген жұмысымыз далаға қалады. Мердігер Қазсу шаруашылығы мемлекеттік мекемесінің шығыс филиалы. Жоспарланған жұмыстың жартысын ғана атқарған. 1 миллиард 59 миллион теңгеге бағаланған магистральдың құрылысы жоспар бойынша келесі айда бітуі керек еді. Бүгінгі күнгі 5 километр 200 метр тұрба сатып алынып, жаяғы пайкалы жұмыстар жасалып, жерге орнатылды. Жаяғы үстінен топырақпен жабылу жұмыстары бітті. Соның жұмысының несі 500 миллион. Былтыр басталған құрылысты мерзімінде аяқтамай қымбатшылыққа ұрынған мердігер енді үкіметтен қосымша қаржы сұрамақ. Болған емес, аймақта жалпы құны 15 миллиард теңге болатын 5 бірдей жоба тоқтап тұр. 5 бірдей нысанның пайдалануға берілмеу себебі толықтай қаржыландыру болған жоқ. Екіншіден, қызмет көрсету, жұмыс күші, құрылыс материалдары түгелдей қымбаттап кетті. Жақында ұлттық экономика министрлігі осы мәселені қарайды. Содан кейін құрылыстың нақты қай мерзімде аяқталатынын айтамыз. Өңірде қырдың қары сәуірге дейін жатады, сондықтан құрылыс мамырда басталып, күзге дейін созылуы мүмкін. Ал көктемде салған көкөніс жазда қурап кетеді. Егінді салмайтын болсақ, инвестициялық бағдарлама орындалмады деп банк берген несесін толық көлемде кері қайтаруды талап етеді деген шаруалар енді кімге шағымданарын білмейді ал. Айыл Мұрахмұжанова, Ерлан Омашев, Ертіс Ақпарат, Ақтоғай ауданынан.